Саламатсындар ма бүгінгі тақырыбымыз вертикаль бұрыштар біз бір бірімен бір -бір қиылысатын екі түзу сызайық олардың қиылысу нүктесін белгілейік о нүктесі болсын қиылысу нүктесі мына о нүктесінен бұлай жатқан мына сәулені а деп белгілейік мына сәулені б деп белгілейік жарты түзулер ғой мына сәулені с деп мына сәулені д да деп белгілейік енді бізде қандай бұрыштар пайда болды соларды көрсетейік бір бұрыш пайда болды бір деп қояйық және екінші бұрыш пайда болды бұл бұрышымыз екінші бұрыш болсын үшінші бұрыш пайда болды және тағы бір бұрыш пайда болды төртінші бұрыш енді бұл пайда болған бұрыштарда бірінші бұрыш 2 екінші бұрыш бір бірімен вертикаль бұрыштар ал үшінші бұрыш пен төртінші бұрыштар бір бірімен вертикаль бұрыштар бұлар бұл айтып жатқанымыз анықтама енді бұл жерде қандай заңдылық бар соны тексерейік енді мынау түзу болғандықтан мынау жазық бұрыш болғандықтан яғни 180 градусқа тең екінші бұрыш пен үшінші бұрыш қандай бұрыштар олар сыбайлас бұрыштар демек екінші бұрыш пен үшінші бұрыштың қосындысы 180 градусқа тең ал бірінші бұрыш пен төртінші бұрышы ол да сыбайлас бұрыштар бір мен төртінші бұрыштың қосындысы 180 градусқа тең тағы қандай сыбайлас бұрыштар бар екі мен төрттің қосындысы 180 сексен градусқа тең өйткені олар сыбайлас бұрыштар бір мен үшінші бұрыштың қосындысы 180 сексен градусқа тең өйткені олар сыбайлас бұрыштар үш енді бұнда мына екінші тұрған теңдік пен үшінші тұрған теңдікке мән берейік екеуісінен де төрт төрт деген қыс, бірдей шамалар болғандықтан қысқартып тастауға болады енді толығырақ жазсақ бір төрт тең жүз сексен екінші бұрыш қосылған төртінші бұрыш тең жүз яғни бұдан шығатын қорытынды бірінші бұрыш пен екінші бұрыш тең яғни мына біздің вертикаль бұрыштар деп беріп анықтама берген бұрыштарымыз өзара тең болып шықты енді мына төртінші тұрған теңдік пен бірінші тұрған теңдікті дәл осылай аналогиясын істесек онда не шығады онда да бір мен екінші бұрыштың тең екендігі шығады ал егер өх, тура осы сияқты жа, 3 үш пен төрт те бір бірімен тең болып шығады демек вертикаль бұрыштардың негізгі қасиеті олар бір бірімен тең болады енді мысал екі тізудің қиылысуынан пайда болған бұрыштардың біреуі 35 градусқа тең қалған бұрыштарды табу керек демек мына бұрыш сыбайлас бұрыш болғандықтан 180 нен 35-ті аламыз демек 145 градус. Абына бұрышты есептем аяқ бірден айта болады. Вертикал бұрыш бұғандықтан 35 градус. Мұна бұрыш 145 градус. Төрте өнің қосындысы әрғашанда 360. Келесі мысал, екі бұрыш берілген 59 градус 57 минут. Бұл бірінші бұрыш. Екінші бұрыш 59 бүтін 10-нан 9 градус. Екеуі вертикал бұрыш болуы мүмкін дейді. Енді ол үшін тен болу керек. 57 гра... минутпен градустарымыз тен бүтін бөліктері. Енді 57 минутпен 0-нан 9 градус тен бас, оны тексерек. Бұны пропорцияға саламыз. Яғни 1 градус ол 60 минут енді нөл бүтін оннан тоғыз градус қанша минут бірдің алпысқа қатынасы тең нөл бүтін оннан тоғыздың -қа қатынасындай бұдан шығатыны екісіміз нөл бүтін оннан тоғыз көбейтілген алпыс демек үш бүтін қанша нөл бүтін оннан тоғызды алпысқа көбейтсек Сонымен бұнымыз 54 болады. Яғни, Иксіміз 54 минутқа тен екен. Ал 59 градус 57 минут пен 59 градус 54 минут бір-бірімен тен емес. Сондықтан бұл бұрыштар вертикал бұрыш бола алмайды. Енді үй жұмысы. Бірінші Бірінші тапсырма. Екі бұрыш берілген 63 градус 47 минут, және 63 бүтін 10-нан 8 градус. Осы екі бұрыш вертикал бұрыш болама, анықтау керек. Екінші тапсырма, екі түзулер қиылысқанда пайда болған бұрышлардың біреуі 15 градус 50 минут қалған бұрышларды табу керек. Сонымен сабағымыз аяқталды, сау болыңдар.